Мұнайлылық мұғалімдер дәстүрлі садақ ату бойынша әдістемелік жинақ шығарған. Нұсқаулық білім және ғылым министрлігінің тексерісінен өткен. Дене шынықтыру пәнінен сабақ беретін педагогтар кітапшаны мектеп оқушыларына пайдалы болады деген оймен жазған. Дегенмен ұлттық спорттың осы түрін өңірде дамыту үшін әлі де мемлекеттен қолдау қажет дейді олар. Зерттеулер бойынша жебелердің 100 шақты атауы, бірақ соның қазірге Ғабит Назаров Атамекен ауылындағы нөмірі 12-ші мектептегі дене шынықтыру пәнінің мұғалімі. 8 жылдан бері осы жұмда жұмыс істейтін ол әріптесі Нұрсұлтан Жүнісовпен әдістемелік құрал әзірлеген. Осыдан 3 жыл бұрын баспадан шыққан шағын оқулықта садақтың пайда болу тарихынан бастап жебенің түрлеріне дейін жазылған. Жауынгерлік өнер туралы егжей-тегжейлі түсіндірілген. Бұл еңбекті жасауға төл спортымыз жайлы деректер жинақталған кітаптың болмауы себеп дейді ол. Аймақтық спорт саласындағы мамандардың оң пікірін алған нұсқаулықтың тек 300 данасы басылған, соның оны ғана өздерінің қолына тиген екен. Алдағы уақытта кітапшаны тағы шығару үшін қаржылай қолдау керек. Осыдан 2 жыл бұрын аудан мектептерінің дене шынықтыру пәнінің мұғалімдерін жинап семинар өткен болатынбыз. Оның ішінде осы дәстүрлі садақ ату спортымызға қатты қызығушылық танытып отқан әріптестеріміз көп, бірақ бұл жерде бір айта кетерлік кедергі бар. Мысалға мына мектептерде мектептің инвентарлары, яғни доп, баскетбольный доп, волейбольный доп сияқты сондай инвентарларға бюджеттен қаржы бөлінеді, бірақ біздің садақ атуға деген әлі қаржы бөлінбейді. Сол себептен бұл қазір барлық қаржыны өзіміз өз қалтамыздан көтеріп отырмыз. Ұлттық спорт жанашырлары мектептен садақ ату үйірмесінде ашқан. Қазір оған 30 шақты бала қатысып жүр. Осылайша ұстаздар мергендік өнерді мектеп оқушылары арасында насихаттап келеді. Дегенмен жастардың бәсекелестік ортасы жоқ. Сондықтан басқа да білім беру мекемелерінде дәстүрлі садақ атуды дәріптеу қажет дейді олар. Алдағы уақытта осы мектеп лигасына кірсе екен деген ниетіміз бар. Мектеп лигасына кірмей, ол садақ ату мектеп деңгейінде дамиды деп айта алмаймын. Өте қиын болады. Өйткені біздің мектеп оқушыларымыздың жарысқа шығарайын десек, мектеп өзінен қатар жаңағы мектеп оқушылары жоқ десек те болады да, оны аудан көлемінде, облыс көлемінде. Сол себепті осы мектебімізден көбінен ашылса екен, осыған қолдау болса екен. Ал оқушылардың садақ атуға деген қызығушылығы да жоқ емес. Бір қатары облыс көлемінде ұйымдастырылған жарыстардан жүлде алған. Маған садақ үйірмесіне қатысқан өте ұнайды. Ағайлар жақсы сындырады. Төртінші мектепте бұрында жарыс болды. Сол кезде бірінші орын алдық. Сосын теңіз жағада. Ол кезде де бірінші орын алдық. Өзіміздің облыста ағайлардың жаттығуымен өз жарыстары қатысып жүрміз. Нысана көздеуді үйрететін үйірме әзірге осы мектепте ғана бар. Өйткені бұл спорт түрі үлкен қаражатты талап етеді. Құрал жабдықтарының бағасы да қалтаға салмақ салады. Сол себепті ұлттық спорт жанашырлары керек жарақтар өз елімізде өндірілсе деген ұсыныстарын білдірді. Мөлдір Батырбай, Ролан Аметұлы, Дидар.